Қазақстан мен Польша агроөнеркәсіп секторы машина жасау, құрылыс, көлік және логистика саласында бірлескен жобаларды жүзеге асырмақ ниетте. Бұл туралы Варшава мен Познанда оңтүстік Қазақстан облысының бизнес әлеуетін арналған роуд-шоу барысында белгілі болды. Бизнес-форумда қазақстандықтар халықтың ең тығыз орналасқан аумағында тиімді өнеркәсіп жүргізу мүмкіндіктерін таныстырды. Қазақстанның Польшадағы өкілетті елшісі Ерік Өтембаев Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде іске асырылатын жаңа бизнес бастамалармен де бөлісті. Польша является страной номер один в мире. Польша алма экспорты бойынша әлемдегі нөмірі бірінші ел саналады. Бұл салада біз сенімді серіктес таптық. Сонымен қатар Саларис компаниясында болдық. Бұл компания Қазақстан нарығына кірмек ниетте. Біз оңтүстік Қазақстан облысы аумағында автобустарды қайта өңдеп шығару мәселесін талқыладық. Қазақстанда салық мәселесінде көптеген жеңілдік қарастырылған. Арнайы экономикалық аймақтарда кәсіпорындардың дамуына жол ашады. Польша өнеркәсібі үшін Қазақстанда тиімді жолдар көп. Соның бірі энергия көзінің арзандығы. Бұл польшалық тауарлардың бәсекеге қарсы тұру мүмкіншілігін жоғарылатып, өнеркәсіптік өнімдерді арттыруға септігін тигізбек. Өте жақсы жобалар таныстырылды. Мәселен, Польшаның нарықты дамыту агенттігі арқылы ұсынылып отырған бір стақан сүт жобасын айтсақ болады. Немесе мектептегі алма жобасын алайық. Бұлар әлеуметтік маңызы бар жобалар, және олар тұрғылықты халықтың денсаулығын жақсартуға ықпал етер еді. Сонымен қатар тек экономикалық қана емес әлеуметтік маңызы бар жобаларға қолдау көрсету де құптарлық іс деп ойлаймын. Бұл ретте Польша кәсіпкерлері өз тәжірибесімен кеңінен бөлісті.